Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы MySQL-дегі мәліметтер қорына PHP-дегі формулалар көмегімен ену. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші форма элементтерінің көмегімен парақ құру, екінші мәліметтер қорына мәліметтерді енгізу. Алдымен бұл дәрісті бастамас бұрын сіздерге мынадай қайталау сұрақтарын қойғым келіп отыр. Бірінші, мәліметтер қорын және мәліметтер қорының кестесі қалай құрылады? Екінші сұрақ, сервермен байланыс орнату үшін қандай функция қолданылады? Үшінші, MySQL мәліметтер қорымен жұмыс жасауға арналған PHP-дің стандартты функцияларын атаңыз. Осы сұрақтарға жауаптарды қайталап алуларыңыз сұралады. Жалпы бұл дәрісті оқу барысында мынадай негізгі сұрақты қарастырамыз. Құрылған мәліметтер қорының кестесіне браузерден енгізілген мәліметтерді енгізу және форма элементтерінен тұратын құжатты құру. Және де бұл айтылған сұрақтардың нәтижесін мысал арқылы көрсетуді жөн көрдім. Жалпы мәліметтер қорының не екенін сіздерге түсіндірді. Мәліметтер қорында әртүрлі кестелер болатындығы белгілі. Мысал ретінде осы өзіміздің құрған мәліметтер қорымызда workers кестесі бар болсын. Және оның құрылымы төбеде көрсетілсін. Яғни workers кестеміз 4 өрістен тұрады. Бірінші өрістің аты ID, екінші өрісіміз name, үшінші өрістің аты age және төртінші өрістің аты salary. Яғни ID деп отырғанымыз сол жұмысшылардың номерін көрсетеді, ID номерін, name жұмысшылардың атын, age жұмысшылардың жасын және salary жұмысшының жалақысын көрсететін болсын. Яғни осындай кесте біздің мәліметтер қорымызда бар деп есептейік. Енді осы кестені форманың көмегімен қалай құруға болады. Жалпы формалармен жұмыс жасаумен сіздер алдыңғы дәрістерде таныс болдыңыздар. Форманы құру үшін форм, яғни HTML кодын құрамыз және HTML кодына сәйкес әртүрлі тегтері бар. Form action, method post, яғни post әдісін пайдаланамыз. Одан кейін кестеміздің өрістерінің аттары жазылады. Input name name, input name age, input name salary, input type submit value, добавить работника, яғни жұмысшыны қосу деген ақпарат шығару керек. Одан кейін form тегін жабатын боламыз. Деректерді формадан мәліметтер қорына сақтау үшін insert командасын қолданамыз. Және осы insert командасы жалпы синтаксисі қазір мына жерде мен көрсететін боламын. Insert into workers set name name age және salary деп жазылады. Яғни insert командасы арқылы мәліметтер қорына сақтау үшін орындаймыз. Енді осы айтылған ақпараттың PHP кодын көрсететін болсақ, алдарыңызда мінекей PHP коды, name, post name, age, post age, salary, post salary, одан кейін query, query сұранымыз insert into workers, set name, name, age, age, salary, salary, MySQL query link, яғни сервермен байланысты ұйымдастырады сұраныс арқылы немесе байланыстың сұранымның орындалмағанын көрсетеді, яғни хабар шығады егер қате болатын болса. Енді алдыңғы формамен PHP кодты біріктіруімізге болады. Алдыңғы формадағы, яғни форманы құратын HTML кодымен PHP кодты біріктіріп қайтадан жазып көретін болсақ, яғни осы
PHP kodunda, PHP kodunda sizler forma kurulup formadagı malumettердин malumettер коруна жазылатынын көрүүлөрүңүзгө болады. Энди жаңа элементи кошулган жумушчулар кестесин чыгаратын код жазабыз. Кесте куруу үчүн table тегин пайдаланабыз. Және жаңа элемент кошканга дейин PHP кодун баштайбыз. Мына жерде шарт текшерилет. Insert into командасын колдонабыз. Алдыңғы сайттағыдай. Одан кейін мына жерде delete from focus where ID соған ID-не байланысты кестедегі мәліметтерді өшіру. Получение всех работников, яғни барлық жұмысшыларды алу. Мына жерде ол белгілі бір массивке жүктеледі, сол массив арқылы тексеріп қарауға болады. Одан кейін экранға шығаруымыз керек. Экранға шығару үшін мына жердегі кодты пайдаланамыз. Соңында table, яғни кестедегі элементті шығарып, одан кейін форманы құру. Ана бірінші слайдта айтып кеткен форманы құру. Жалғастырып жазамыз. Яғни осы айтылған жаңа элементті қосылған кестенің кодын өздеріңіз скрипт ретінде жазып, тексеріп, нәтижесін алуларыңыз сұралады. Сонымен қатар бүгінгі дәріс бойынша ақпараттарды мұналдарыңызға келтірілген интернет ресурс арқылы оқып шығуларыңызға болады. Назарларыңызға рахмет.